Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Біреулерге қайырлы таң, біреулерге қайырлы түн. Түннің бір уақытында бірдеңе жеймін дейді. Сонымен, сол затты іздеп шыққан жайымыз бар енді. Магнумда сатамын екен деп. Негізі баға Магнум 24 сағат жұмыс істейтін сияқты. Соған қарай шығып баратырмын енді. Жабылып қалса, басқаларын көреміз. Жақсы жаңалық болып қалатын сияқты ма деп тұрмын енді, достар. Қалай ойлайсыздар өздеріңіз? Мындай, достар, түннің бір уақытында ананы жеймін, мынаны жеймін деп жүргенде осындай анандай заттар. Ей, бәрі жақсы жағынан болсын енді, қуантатын жаңалық болсын деп тұрып қой енді, айтамыз. Динаның көңіл күйі қалай екен? Жақсы, күшті. Сөйтіп, ешкімге айтпай Астанаға барып қайтқан жайыңыз бар енді. Иә, солай келістік, сториста салмаймыз, ешқайда айтпаймыз енді. Біз жобада отырғаннан кейін бірінші жобада айтқымыз келді. Пост, видеолардың барлығын, то есть жобаға көрсеткеннен кейін барып салып жатырмыз. Кешегі сыйлық ұнады ма? Әрине, күшті сыйлық болды. Күшті помощник қой. Сторис көргендер білетін шығар. Тиктокқа да салып қойдым. Ашылуын ше. Андай зат қой, погода сұрайсың, жолда пробка қалай болып тұр, в общем, барлығын көмектеседі. Әңгіме айтатын адам табылды. Иә. Үйде мамалар бәрі достасып алды онымен енді. Неге сіздің мына жақта құрбыңыз жоқ па?